Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 829 сеп, 5 сынып, математика атамұра баспасы. Меншікті жылдамдығы 19,5 километр сағат. Моторлы қайық ағыс жылдамдығы 2,8 километр сағат. Өзенде ағыспен 2 сағат. Ағысқа қарсы 3 сағат жүзді. Моторлы қайық барлығы қанша қашықтықты жүзіп өтті? Сонымен шешуі. Жылдамдықтар берілген, біз V деп, моторлы қайық V, Q дейік, моторлы қайық деген сөз. Жылдамдығы 19,5 километр сағат. Және A өзен ағысын жылдамдығы берілген, V өзен 2,8 километр сағат деп белгілейік. Және ағыс пен 2 сағат, оны T1 дейік, 2 сағат, және ағысқа қарсы T2 дейік, 3 сағат. Моторлы қайық барлығы қанша қашықтықты жүзіп өтті, демек табу керек. S-ті табайық, және бізде мынандай формулалар бар. S жол дегеніміз V көбейтілген T. Және бізде V1 деп өзен ағысымен жүзген жылдамдықты белгілейік, сонда бізде моторлы қайықтың жылдамдығына өзен ағысының жылдамдығын қосамыз. Демек V қайық қосылған V өзен. Қосайық, сонда 19,5 қосу болады, 2,8. Және ондық бөлшектерді қосқанда бүтін бөлігі бүтін бөлігіне, бөлшек бөлігі бөлшек бөлігіне қосылады. 19,5 қосу 8, 2,8. Және өтір-өтірдің тұсына келу керек. 8-ге 5-ті қосамыз, 3 болады. 1 ойда 9, 2, 11 ойдағы мен 2. 1 ойдағы мен 2. Демек 22,3 километр сағат болады. Және S1 дейік, біз өзен ағысымен жүргізген жолды. Ол тең болады V1 көбейтілген T1. V1-іміз бізде 22,3 болды. Көбейту 2 сағат. 2-ге көбейтеміз. Ойша көбейтейік, 2 үшім 6. 2 екім 4. Және 2 екім 4. Және өтірден кейін бір цифр тұр ондық бөлшекте. Оң жақтан бір цифр тастап өтір қоямыз. Демек 44,6 километр болады. Бұл өзен ағысымен жүзген жол қайықтың. Енді V2 дейміз біз. Өзен ағысына қарсы жүзген жылдамдықты. Ол бізде қайықтың жылдамдығынан өзен жылдамдығын азайтамыз. Өйткен бізде өзен жылдамдығы кедергі жасайды. Қарсы жүзгенде өзен ағысына. Сонда біз 19,5-тен азайтамыз 2,8-ді. Сонымен азайтайық. 5 жетпейді. 1 ойды аламыз. 9-дан алсақ, 15-тен 8-ді азайтсақ 7. Өтір-өтірдің тұсына түседі. Мұнда 8 қалған, 8-ден 2-ні азайтсақ 6, мұнда 1. Демек 16,7 километр сағат болады. Енді біз өзен ағысына қарсы жүзген жолды табайық. Ол S2 тең болады. V2 көбейтілген T2. Сонда 16,7-ні көбейтеміз 3-ке. Сонымен көбейтейік, 16,7 көбейтілген 3. 3 жетім 21. 2 ойда 3 алтым 18. Ойдағымен 20.
3 бөлім 3, ойдағы мен 5. Және бір цифр тастап өтір қоямыз. Сонда 50,1 километр екен. Енді бізден сұрап тұр, барлығы қанша қашықтықты жүзіп өтті. Ол ес дейтін болсақ, ес1 қосылған ес2 болады. Сонымен ес1-іміз бізде 44,6 етін, оған қосамыз 50,1-ді. Ойша қоссақ болады, бірінші бөлшек бөліктерін қоссақ, 6-ға 1-ді қоссақ 7 болады, және өтірді қоямыз. 0-ге 4-ті қоссақ 4, 5-ке 4-ті қоссақ 9 демек. Демек, 94,7 километр жүрген екен. Жауабы, моторлы қайық барлығы 94,7 километр жүзіп өтті. Сонымен берілген есептің жауабын таптық. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.